биыл түркістан облысындағы аудандарда жүз мың шаршы метрді құрайтын жүз он үйдің құрылысы жүреді бүгінгі таңда 16 алты ауданда жер телімдері құрылысшылар атына рәсімделіп тоғыз ауданда тұрғын үйлердің құрылысы басталған олардың басым бөлігі сатып алу құқығымен жалған немесе ипотекаға беріледі деп жоспарланып отыр осы орайда түркістан облысында тұрғындарды баспанамен қамту бағытында жұмыстар жалғасып жатыр айта кетейік кезекте тұрғандарға биыл 2469 мың пәтер сатып алуға отыз отыз алты бүтін 5 миллиард теңге бөлінген өңір басшысы дархан сатыбалды құрылысты жеделдету жөнінде жауаптыларға тапсырма берді